Қалайсыздар? Бұл видео кішігірім түсіндірме видео индикатор алғысы келіп отырған адамдар үшін. Қараңыздар, бұл индикатор сізге бүкіл сіздің орныңызды басатын нәрсе емес, бір чудо машина емес. Сізде, во-первых, ең бірінші өзіңіз анализ жасау керек болады. Бірінші анализ, бағаның нарративі, сосын барып индикатор. То есть сіздің наоборот андай емес, индикатор, потом анализ емес, бірінші анализ, потом индикатор. И оны анализ қалай жасау керек, нарратив қалай анықтаймыз, и потом жаңағыдай қай жерлерден кіреміз, соны сізге подробно сабақта жазып қойғам. Соларды көресіз, соны көріп істейсіз. Мен қалай істеймін мысалға? Мен бүкіл фокус индикаторға қоймаймын. Мысалға, қараңыз, бүгінгі болған позициядан мысалға обзор. Бағана каналға жаздым ғой. Мысалы, мен өзіме бір поезон анықтап аламын. Бұны қалай табу керек, соны көрсетемін. Қысқартсақ болады былайынан. И мысалға сол жерге мысалға баға келеді. То есть мен именно не үшін мына жерді белгіледім, оны тоже потом сабақтардан көріп аласыздар. Сол жерге мысалға баға келеді, баға келгеннен кейін именно осы жерлерден мен сигнал күтемін, лонгке қаратай. И осы жерден мысалға сигнал шықты, и осы жерден мен уже кірем деген сияқты. Мен мысалға басында өстіп сразу кіріп кететін. Мен кішкене стоп алыс болып қалады бұндай кездерде ше. Мысалы қарасаңыз, мына жақта мен бүйтіп, егер өстіп кіре салған болсам, 3-3 эррор ұстайды екен. Ал мен мысалға Fibonacci тарттым, Fibonacci тартып мен егер мына жерден кірсем мысалға, потому что осы жер менде бай зона мысалға ше, Fibonacci осы жер, осы екеуінің арасы. Сабақтарда потом өзіңізде көріп аласыз. Стоп осы жер, тейкті мысалға осы жерде қоятын болсам, менде 3-6 эррор уже. То есть өстіп аз неден отасыздар. Оның барлығын потом өздеріңіз көріп аласыздар сабақтардан. В принципе, осылай, андай бір не емес қатты бір чудо машина ретінде қарауға болмайды бұл нәрсеге ше. Сосын барып түсіндіріп кетейін. Машина не кіретін ішіне. Ең бірінші нәрсе сол индикатор кіреді. Доступ. Екінші нәрсе обучение, база. Үшінші нәрсе поизоналар, именно мен кіретін поизоналар, мен қолданатын. Төртінші нәрсе ТВХ. Бесінші нәрсе ол просто қарапайым нәрсе ол басында андай қатты азатқа кірмей $200 қанағат ұстап үйрену. Сіз мысалға кіресіз, басында андай болады, кейбір кезде прет прям ше, удача. Андай $100-дан 200 дейсіз, 200-ден кейін 500-ден келеді, 500 дейсіз жарайды. Содан кейін барып 1000 дейсіз, сонымен қадаласыз ше. Лучше осындай стабильный ше, лучше күнде сізге стабильно 200-ден мысалға күнде сізге стабильно 200-ден осылай чем сізге мысалға бірінші күн аласыз да, индикаторын алып қолданып, стратегияны үйренгеннен кейін бірінші күн мысалға тұрасыз да, сіз 200 дейсіз, екінші күні 1000-дан, допустим, 500 дейсіз, и үшінші күні алып 0 отқанша ше бүйтіп. Сіз лучше күнде андай аздан стабильно бір сумманы істеп отырсаңыз, сол сізге жетеді. Чем бір күні там көл, бір күні шөл болғаннан гөрі. Вот осындай нәрсе, қарапайым нәрселер, но прям бір маңызды нәрселер ше. Сондай нәрселер көрсететін болады. В принципе, осылай. Егер осылай барлығы қанағаттанамын десеңіздер, онда пожалуйста жазыңыздар. Индикатордың бағасы қазір пока 35 мың теңге. 35 мың теңге. Білмеймін, даже может алдағы уақытта бір 100 мың теңге көтеремін деп ойлап тұрмын. Чтобы прям реально андай желаниесі болатындар бұл үшін. Үшінші нәрсе, егер прям ақшасы болмай тұрғандар болса, рассрочка алуға болады. 12 айға рассрочка. Сол айында қанша шығады өзіңіз есептейсіздер ғой. Примерно сондай, егер жағдайы болмай тұрғандар болса. В принципе, осылай. Тағы да қандай сұрақтар бар? Кстати, стоп ала ма деп сұрап жатқандар бар. Стоп алады. Стоп алатын кездер болады. Бұда орташа win rate 58 бен 63 арасы.